5 қыркүйек Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Қазақстан Республикасы халықтарының тілдері күніне арналған қазақ тілі мемлекеттің тұғырлы тірегі тақырыбында қашықтан өткізілген оқушыларымыздың мәнерлеп оқу эстафетасын назарларыңызға ұсынамыз. Эстафетаның мақсаты оқушыларымыздың өз ана тіліне деген құрмет сезімін арттыруға, тіл мәртебесін көтеруге үндеу, ана тіліміздің тұғырының мықты болуына негіз қалаған бабаларымыздың өсиетін ұран ету. Мен Шамалған бекетіндегі жаңа қазақ орта мектебінің 5-ші Б сынып оқушысы Марат Меруерт Мұратқызы. Мұқағали Мақатаев. 3 бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілім дедің. Кей-кейде дүниеден түңілсемде, қасиетті тіліммен түңілдедім. Бақытым бар 3-ші отан деген. Кім мықты десе біреу отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ кел дағы отан менен. Мен Рауанұлы Батыр, Шамалған бекетіндегі жаңа қазақ орта мектебінің 5-ші А сынып оқушысы. Нүсіпбек Айытұлы, ана тілім. Ана тілім, жүрегісің анамның. Жүрек ана, мен өзіңнен жаралдым. Сағат сайын саулығыңды тілеймін. Сенсіз мынау керегіне ғаламның. Сенің әрбір тынысыңмен күн кешем. Сен арқылы тіршілікпен тілдесем. Ел бетіне қалай түзу қараймын. Ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқаң дүниеден сұрықсам. Сенің арқаң жүзіп ішсем тұнықтан. Туған анамды ұмытқаным емес пе? Туған тілім, егер сені ұмытсам. Мұхтар Шаханов, 4 ана. Тағдырымды тамырсыздық індетінен қалқалам. Мазмұн жоқта мазмұнсызда шығар келер ортаға. Әр адамнан өз анасынан басқа да ғұмырынан егерманды аттама. Демеп жүрер арқада. Болу керек құдіретті сөз ана. Туған жері қазығы айдымы, туған сөзі мәңгілікке айдымы. Жан байлығы қалыптастыру себебі, қадамына шуақ шашар үнемі және туған тарихы. Ана тілім, алтын ұяңғындағым, ақ бесікте әлдейіңді тыңдадым. Сенің жырың, сенің әнің айтарым, санам сөніп байлағанша тіл жағым. Ана тілім, дана тілім, бақ тілім, сенсіз бақыт дүниеде таптығым. Сенсің менің қуанышым, шаттығым, сенсің менің тазалығым, пәктігім.